Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Құмырсқа туралы әңгімелейтін боламыз. Жүсіп пайғамбар 8 жыл зынданда жатқанда аштан өлу қаупі туады. Сонда Құдайдың әмірімен құмырсқалар азықтасып Жүсіпті асырайды. Жүсіп пайғамбар оларға риза болып, «Илеуің бұзылмасын, ешкім саған жәбір көрсетпесін» деп бата беріпті. Содан бастап қазақ арасында құмырсқаның илеуін бұзуға болмайды деген ырым қалыпты. Нұх пайғамбар кеме жасап болған соң, «Уа Тәңірім, мұншалықты алып кемеге азықты қалай жинаймын?» деп сұрайды. Топан судан тірі қалатын аң-құстың азығын жинау пайғамбар үшін үлкен уайым еді. Жаббар Хақ, «Әй Нұх, сен қам жеме, ертең кемені азыққа толтырамын» дейді. Нұх пайғамбар ертесіне келсе, қисапсыз құмырсқа аузына бір-бір дән мен жапырақтан тістеп, кемеге тасып жатыр екен. Осылайша кемені кеш батқанша азыққа толтырады. Нұх оларға риза болып, құмырсқаны кемеге бірінші кіргізіпті. Сүлеймен Мәзере құмырсқадан, «Әй құмырсқа, басың неге дәу?» деп сұрайды. «Көп ойланамын» деп жауап береді құмырсқа. «Құйрығың неге үлкен?» «Өзімнен 7 есе ауыр затты көтеремін, қайратым мол». «Белің неге жіңішке?» «Қанағатшылмын. Бір жылда қанша азық жейсің?» «1 жылда бидайдың 1 дәнін таусамын». «Ендеше көрейік сенің қанағатыңды» деп Сүлеймен оны бір ыдысқа қамайды. Ішіне бір ғана дән тастайды. 1 жылдан соң қараса, бидайдың жартысы ғана желінген. Сүлеймен, «Әй құмырсқа, 1 жылда 1 бидай жеймін дегенсің, неге жартысын қалдырдың?» дейді. Құмырсқа, «Әдетте менің ризығымды Құдай беретін, ол бізді ешқашан ұмытпайтын. Аллаға тәуекел етіп, артық азық сақтамаймыз. Бұл жолы азығымды сен бердің. Сен Құдай емессің ғой, ұмытып кетуің мүмкін. Сондықтан сақтық қылып жартысын алып қалдым» дейді. Сүлеймен оның қанағатына риза болады. Бірде Сүлеймен құмырсқаға қонақ болады. Үйіне қайтқалы жатқанда Мәзере құмырсқа, «Сүлеймен, бір қолқам бар» дейді. «Құлағым сенде. Біз кішкентай болғандықтан адамның аяғының астында қалып өліп жатамыз. Бұдан бұлай әскерің қызыл жалау ұстап жүрсін. Қызыл түсті көргенде тапталмас үшін біз жол беріп қашайық» депті. «Дегенің болсын» деп құмырсқамен қоштасады. Содан бері Сүлейменнің әскері қызыл жалау ұстап жүретін болыпты. Құмырсқа да әліге дейін қызыл жалау көрсе ініне қашады екен. Сондықтан бағбандар бау-бақшаға құмырсқа қаптап кетсе, қызыл шүберек байлап қояды. Оны көрген құмырсқа дереу ініне тығылып, бақшаға жоламайды екен. Кейбір кісілер үйлерін құмырсқа басып кеткенде дәрі шашып қырмайды. Бөлмеге қызыл матадан жасалған майда жалауларды қадап шығады. Туларды көрген жәндіктер аз уақытта көзден ғайып болады екен. Бірде Сүлеймен, «Әй құмырсқа, осы сендердің түрлерің, түстерің бірдей. Бір-біріңді қалай айырасыңдар?» деп сұрайды. Құмырсқа, «Алла 6000 түрлі хайуан жаратты. Оның 2000-і қырда жүрсе, 4000-і суда мекендейді. Құдіретті Құдай адам ұрпағының келбетін сан алуан етіп жаратқанда, біздерге де жеке дара өң таппады дейсің бе? Менің де құлағы шұнақ, мұрны қоңқақ, көзі қыли, күзетшім бар» депті. Сүлейменнің күзетшісінің құлағы шұнақ, көзі қыли екен. Сүлеймен сөзден жеңіледі. Әрі қарай құмырсқа туралы қызықты мәліметтер. Құмырсқалар кішкентай, бірақ өте төзімді және еңбекқор. Олар өмірдің кез келген жағдайларында өмір сүре алады. Олар өздерінен 100 есе ауыр затты көтере алады. Құмырсқалар әлемдегі ең көп таралған жәндіктер. Олардың көптілігі соншалық, бір адам басына миллион құмырсқа келеді. Сондай-ақ олар жер бетіндегі ең көне жәндіктердің қатарына кіреді. Ғалымдардың айтуынша, алғашқы құмырсқалар 100 миллион жыл бұрын өмір сүрген. Жер шарында құмырсқаның 8800 түрі бар. Құмырсқаның ең жақын туысы ара.
Ең кішкентай құмырсқалардың ұзындығы 0,7 см, ал үлкені 5 см-ге дейін жетуі мүмкін. Құмырсқалар өте ақылды жәндіктер. Олардың миы 250 мың жасушадан тұрады. Бұл жәндіктер күніне 5 сағат ғана ұйықтайды. Құмырсқа қышқылы медицинада қолданылады. Одан жасалған дәрілермен сүйек, тамыр және буын аурулары емделеді. Парапонера клавата деп аталатын құмырсқаның тістегені жанға қатты батады. Ауырсыну бір күн бойы жалғасуы әбден мүмкін. Ұйымда әрбір құмырсқаның өзінің міндеті және мамандығы бар. Жауынгерлер, құрылысшылар, күзетшілер, тасымалдаушылар және тағы басқа. Құмырсқалардың орташа өмір сүру ұзақтығы 30-90 күн, бірақ олардың кейбір түрлері 30 жылға дейін өмір сүреді. Соғыс құмырсқалары деп аталатын бұл жәндіктердің түрлері жолында кездесетін барлық тірі жандарды өлтіріп тастайды. Олардан тіпті арыстанның өзі қашып кетеді екен. Егер құмырсқа жұмыс істемесе, ол илеуден қуылады. Мексиканың танымал тағамы эскамола. Ол құмырсқадан жасалады, және оның 1 килограммы шамамен $90 тұрады. Бірнеше тәулік бойы судың астында болғанымен өміріне қауіп төнбейді. Құмырсқаларды зерттейтін ғылым мирмекология деп аталады. Олардың жұмыртқаларының дәмі балық уылдырығына ұқсас. Оны көбіне Азия елдерінде қуырылған немесе тұздалған түрінде тамаққа қосады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.